Мәжілістің жалпы отырысында премьер-министр атына сауал жолдаған депутат Зәуреш Аманжолова көппалалы отбасылардың жағдайына қатысты үкімет құрған жұмыс тобына ұсыныс айтты. Полагаем, что созданной рабочей группе. Біздіңше құрылған жұмыс тобы әрбір ауыл, аудан, облыс бойынша мемлекеттен атаулы көмек алуға мұқтаж адамдардың нақты категориясын көрсететін арнайы әлеуметтік карта жасау керек. Бір апта бұрын Астанада өткен көппалалы аналардың наразылығы кезінде танылған белсенділердің бірі Күнсұлу Ысқақова бұған дейін әлеуметтік желіде үйін полиция төңіректеп жүргенін айтып, видео таратқан еді. Енді ол аналардың талабын әлдекімдер теріс пайдалануы мүмкін деген ойға келген. 15-ші күні болатын, ақпанда болатын құрылтайға аналар шығып керек емес. Өйткені біздің ана мен бала деген ұранды теріс қолданып, бізге бүлік шығарғысы келетін адамдар көбейіп жатыр. Сондықтан да шеруге шығып керек емес, мен шықпаймын. Астана әкімдігі полиция мұқтаж азаматтардың үйіне өздері көрсеткен мекенжайда тұратын тұрмайтынын анықтау үшін барып жатқанын айтты. Ал депутаттар пікірі мынадай. Мен ондай ақпарат көрген жоқпын. Егер ондай болып отса, әрине бұл олқылық. Және үркіту мен қорқыту мен мәселені шешуге болмайды. Біз дұрыс жолын шешуіміз керек. Кейбір адамдар әкеп қояды, поставный адамдар жасайды. Бұл жерде үлкен бір күштердің ықпалымен болатын, бұл технологиялық шаруа болса бір басқа дүние. А екіншісі шын мәнінде осылай болатын болса, әрине адам санасына сиятын нәрсе емес. 4-ші ақпанға қараған түні Астананың Көктал 1 шағын ауданында жеке үйдің ауласындағы уақытша баспана өртеніп, бір отбасындағы 5 бала қаза тапқан еді. Осыдан кейін Қазақстанның бірқатар қалаларында аналар әлеуметтік жағдайдың қиындығына шағынып, наразылық танытты. Өркен Жоймерген, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.